Педагогика ұғымы көне грек тілінде пайда болған. Баланы тәрбиелеу, басқару, бағу деген мағынаны береді. Яғни педагогика ұрпақ тәрбиесі туралы ғылым. Баланы әлеуметтік өмірге бейімдеп, еңбекке даярлап, қоғамдық тәжірибені үйретеді. Педагогикада оқыту мен тәрбиелеудің түрлі әдістері қолданылады. Соның бірі Қазақстан балабақшаларына енгізіліп жатқан жаңа методика. 100 жылдық тарихы бар бұл ерекше әдіс соңғы уақытта әсіресе ата-аналардың қызығушылығын арттыра түскен. Бүгінде ұл-қызын осы жүйемен оқытып тәрбиелейтін балабақшалар мен мектептерге апаратындардың да саны көбейген. Ендеше жаңа әдіспен үйрететін балабақшалар қалай жұмыс істейді? Қолданыстағы білім беру жүйесінен оның айырмашылығы қандай, сіз білесіз бе? Сөзді осы жүйенің тарихынан бастасақ. Балаларға бірінші кезекте дамуға қолайлы орта керек. Бұл сөздің авторы, жүйенің авторы. 19-шы ғасырда өмір сүрген алғашқы дәрігер әйел, педагог, Италияның тумасы. Мария әділетті ту еткен Жанет. Ол психиатриялық аурухана дәрігерінің ассистенті қызметін атқарып жүргенінде дамуында ақау бар балалармен көп араласқан. Және оларға ешкімнің көңіл бөлмейтіндігіне көзі жетіп, қынжылса керек. Сол бүлдіршіндерге көмектесудің түрлі жолын қарастырады. Жолдасы екеуі бірнеше әдістің жобасында жасайды. Сөйтіп, оны ақыл-есінің даму кешеуілдеген балаларға қолданып көреді. Оның тәжірибесі өте нәтижелі болады. Сөйтіп ол классикалық әдістердің кейбірінің тиімсіз екен түсінеді. Ойлана келе, Мария өзінің оқыту-дамыту жүйесінің барлық балаларға көмегі тиетініне сеніп, оны қайтадан өңдейді. Ол өз әдісін дидактикалық тұрғыда дайындалған ортаға сүйеніп, балалардың өз бетінше дамуын қамтамасыз ететін жүйе деп негіздейді. Кез келген нәрсені өзім жасауға көмектесемін. Методиканың басты қағидасы осындай. Яғни үлкендер баланың қызығушылығын назарға ала отырып, бала қызығып, айналысатын істерді жүзеге асыратын орта жасап, балаға бағыт-бағдар беріп отырады. Это система для формирования свободных людей. Бұл жүйе еркін, тәуелсіз адамды қалыптастырады. Бала орталықтың табалдырығын аттаған сәттен бастап, бәрін өзі істейді. Яғни ол өз бетімен дербес өмір сүруге бейімделеді. Ал ондай баланың өз ойы, көз қарасы болады. Түйіндей айтсам, біреудің пікіріне кіріптар емес, еркін адамды тәрбиелеп жатырмыз. Бала толық даму үшін оған ой, сезім, әрекет еркіндігін беру қажет, әлбетте. Олар өзі қалаған іспен айналысса, біреудің мәжбүрлеуінсіз ақ, қатарластармен жарыса түспей-ақ барлық нәрсені тез меңгереді және рахаттанып игереді. Бұл жүйеде барлығына бірдей бір келкі бағдарлама жоқ. Дегенмен, әр бала өзіне ұнайтын істі таңдап, соны жасайды. Она открыла свой первый дом ребенка, Каса де Бамбини. Ол Римде балалар үйін ашты. Сол салтанатта бұл жүйенің әлемге танылатынын айтып, жалындап сөйледі. Айтқаны келді. Қазір әлем бойынша бұл жүйеде 25 мың мектеп пен мектепке дейінгі орталық ашылған. Жалпы бұл жүйе Қытайда, Малайзияда, Азияда, Еуропа, Америка елдерінде өте танымал. Қазақстанда алғашқы орталық 2005 жылы Алматы қаласында ашылса керек. Қазір Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Тараз, Өскемен және Семей қалаларында бар. Нұр-Сұлтан қаласындағы мектеп пен мектепке дейінгі орталықтың негізін қалаған бизнес-леди, дәрігер әрі психолог Ләйла Мұхашева. Ол Елордаға көшіп келгеннен кейін баласына дамыту бағытындағы балабақшаны іздей бастайды. Көбі көңілінен шықпайды. Сөйтіп, 4 бөлмелі пәтерде осы істі алғаш болып қолға алады. Вот началось все с маленькой группы. Группа называлась «Вместе с мамой». Мен ең алдымен кішкентай балалардан топ жасақтадым. Анаммен бірге деп аталады ол топ. Алғашқыда өзім сияқты аналар бір жарым сағат балалармен айналысатын болды. Кейін сол кісілер орталықта бұдан әрі кеңейтуімді өтінді. Өйткені балаларды ары қарай дамыту керек болды. Менің кәсібім осылай басталды. Содан тәуекелге бел буған Ләйла Мұқашева бастаған осы кәсібін жалғастыра түседі. Қазіргі орталығының аумағы 650 шаршы метр. Мұнда 1 мен 6 жас аралығындағы балалар тәрбиеленеді.
Бастапқыда бұл ұйымға, бұл жүйеге елорда тұрғындары таңданған, кейбірі тіпті күмәнданған. Даже нас называли сектой. Бізді тіпті діни ұйым деп те атайды. Өйткені біз балауыр шағып үрлейтін дәстүріміз бар. Бұл балаларға өте ұнайды. Бірақ соны жұрт діни ғұрып деп ойлайды. Ол ешқандай да дінге қатысы жоқ. Бізде тек бәрі ерекше. Соны түсіндіріп орталықтың баланы дамытуға ғана арналғанын дәлелдеу үшін өте көп уақыт жұмсадым. Нәтижесінде баласын осы жүйемен өсіргісі келетін ата-аналар көбейді. Тіпті кезекке де тұра бастады. Қазір бұл жүйенің тұтынушысы расында да көп. Сұранысқа орай Нұрсұлтанда мұндай орталықтардың да қатары өсіп келеді. Сонымен бұл орталықтағы бала қалай тәрбиеленеді? Енді осы сауалға тоқталайық. Бала балабақшаға кіргеннен бастап дербес әрекетке көшеді. Аяқ киімін өзі ауыстырады. Сосын сырт киімін шешіп, іледі. Бәрі бірігіп таңғы жаттығу жасайды, билейді. Бұл би құрселкілдеу емес. Ағылшын тілінде жаттығып, сөз жаттап, билеу дегенді білдіреді. Сосын би ойынға ұласады. Баланың бойы ойы сергіп, шираған соң олар тамақтануға бет алады. Бұл жерде баланы тіз қатар отырғызып, алдарына ас суды ешкім әкеп бермейді. Балақандар дастарханды да өздер әзірлейді. Әр бала өзінің қалауын істейді. Осындай ол әдейі арналған баптаулы материалдармен қаптаулы бөлме. Бірден үш жасқа арналған. Таңғы ас бізде 9-дан аса. Балалар, мысалы, өзіні ас шерін алдында жаңағы ас шер орын дайындайды. Ол дегеніміз неке? Подстилкасын алады, және де осындай себетті алады, тарелкасын. Бұл дегенің сонда үлкен бір жұмыс атқарады бала. Көрдіңіз бе қалай? Дастарханды дайындап болған соң балалар өздері какаосын, шайын құйып алады. Өздеріне шақтап ботқаларын да салып алады. Нанға сарымайды да өздері жағады. Тәрбиеші де балалармен бірге осы әрекеттердің бәрін жасайды. Және тәрбиеленушілерді бақылап отырады. Тамақтанып болған соң ыдыс аяғында өздері жинайды. Балалардың өздері жуып шаяды. Егер төгіп шашса, оны сыпырып сүртетін де өздері. Ешкім оларға жекіп, ескерту айтпайды. Бала осылайша үйренеді. Ал енді сабақтар арнайы дайындалған бөлмедегі аумақта өтеді. Балалардың ойнау бөлмесі жаратылыстану, математика, тілді дамыту, сенсорлық, тұрмыстық тәжірибелер деп аталатын бірнеше аймаққа бөлінеді. Мәселен, сенсорлық тәрбие аймағы баланың өлшемді, көлемді және пішімді ажыратуын үйретеді. Сонымен бірге қабылдау сезімін дамытады. В зоне нашей сенсорики мы учим детей. Сенсорлық дамыту аймағында біз баланы математиканың қарапайым элементтерімен таныстырамыз. Сондай-ақ баланың көзбен өлшеу, пішімдеу қабілеті дамиды. Балалар қазір мысалы мұнара жасап жатыр. Екі түрлі пішімдегі материалдармен мұнараның конструкциясын құрды.
Здесь ребята смотрят на схему. Балалар мына сызбаға қарап отырып, дәл осыны айнытпай, мұнара тұрғызады. Бұл балаларға мұнараны жан-жағынан қарап, түсінуге мүмкіндік береді. Математика аймағында балалар санмен танысып, сана үйренеді. Қосып алу, көбейтіп бөлуді меңгереді. Мысалы, осы аймақта банк дейтін ойын бар. Балалар оны сандардың құрамын түсініп алғаннан кейін ойнайды. Педагог алдымен презентация жасап, ойынның шартын және барысын түсіндіреді. Есть вот такие карточки. Вот. Мынадай карточкалар бар. Мыңдық, ондық, жүздік. Бала мың, бес мың деген сандарды қолмен ұстап көреді. Бұл материалдармен қосу, алу, көбейту, бөлуді үйрену оңай. Мысалы, дәстүрлі жүйеде тақтаға жазатын болсақ, алманың суретін қоямыз. Оны бала түсінбей жатады. Ал мына материал өте ыңғайлы. Математиканы меңгеру әдісі ата-аналарға да қатты ұнайтын көрінеді. Мәселен, үш баласында осы орталыққа келетін нұрсұлтандық Аида ханымның да математика аймағы көңілінен шыққан. Маған ең ұнайтыны олардың математиканы беруі. Математика пәнін. Олар, мысалы, біз мектепте қалай үйретеді? 1, 2, 3, 4, 5 сандарды көрсетеді. Біз, мысалы, оларды, ол сандарды ұстай алмаймыз. А мына жерде, мысалы, сен 1, 2 деп қолмен ұстай аласың. Өйткені мында дұрыс материалдар бар. Ал тілді дамыту аймағы әріптестермен танысып, сөйлем құрап, сөзді қорын көбейтіп, сөздің құрамын талдауға негізделеді. Они вначале учатся вот писать, видите? Олар алдымен саусақпен жазып үйренеді. Одан кейін ол әріпті ұнтаққа салып көреді. Мына плотны дәптер есебінде. Мысалы, лук деген сөзді жазу керек. Олар алдымен әріпті таңдап алады. Л, У, К деген әріптерді таңдап алып, сосын оны палатноға қояды. Әрине басында шатасады. Папа, 2КК әріпін қоюы мүмкін. Бірақ педагог бала дұрыс жазғанша лук деп қайталай береді. Бала педагогтың аузына қарап, естіп отырып сөзді соңында бәрібір дұрыс жазады. Ғарыш аймағында бала қоршаған ортамен танысады. Адамзат пен табиғаттың байланысын түсінеді. Ботаника, зоология, анатомия, география, физика және астрономия туралы алғашқы түсініктері қалыптасады. Ал тұрмыстық тәжірибелер аймағы күнделікті тіршіліктің әліппесін үйретеді. Мы считаем своей задачей подготовить ребенка к современной жизни. Біздің мақсатымыз заманауи өмірге баланы бейімдеу. Оқу жазуды кез келген бала үйрене алады. Ал бірақ өз-өзін күту, өз бетінше жұмыс істеп өмір сүре алу ол кез келген баланың қолынан келмейді. Мысалы, қазір біздің Самал күнделікті қолданатын шүберекті өзі жуып жатыр. Ол мұнымен күнде шаң сүртеді. Дәл осы стационарлы үстел қолдың моторикасын, қозғалыс координациясын дамытады. Баланың көңіл күйіне жақсы әсер етеді. Бала достармен келіспей қалса, немесе ата-анасы балабақшаға қалдырғанда стресс алса, осылай кір жуу баланы тыныштандырады. Балабақшадағы материалдар баланың қолы жететін жерде, яғни көздің тұсында, еденнен 1 метрден аспайтын биіктікте орналасуы шарт. Бұл баланы оқуға, жұмыс істеуге ынталандырып, қызықтырады. Сондай-ақ, ұқыптылыққа үйретеді. Таңдаған ойыншығын алып, төсенішке ұқыптап қойып, ойнап біткен соң реттеп, алған орнына қайта қоюы тиіс. Балалардың оқу даму процесі алғашқыда тым қарапайым болып басталады. Сосын жай күрделене береді. Ең маған ұнаған жері, олар қайшымен жұмыс жасауды ана мен бала тобында үйренеді. Мысалы, біз 1-2 жаста келсек, қайшыны қалай ұстау, мысалы, қиған нәрселерін жабыстыру деген нәрселерді үйрете береді. Бала кішкентай күнде музыканы жақсы көреді. Мынау бізде ксилофон. Осының барлығын ең бірінші біз презентация деп аталады. Көрсетеміз, қалай қолдану керек екен. Сосын балалар оны қайталайды. Мұнда бала қолданатын материалдардың бәрі бір-бір данадан. Кітаптар да солай, бір данадан ғана. Бұл бүлдіршіндерді жинақлыққа, материал бос болмаса, сабырмен күтуге, оны қолданып отырған баланы бақылауға баулайтын көрінеді. Маған қатты ұнайтыны,
бір топта әр жас балалар бірден, мысал, 3 жасқа дейін, да, жаңағы үлкендер кішік балаларға көмек береді, жанашу, сезім дегенде да, ашылады. Үлкен, кішкентайлар болса, үлкеннен үлгі алады. Бала негізінен көріп дамиды, көреді, қадағалайды, бақылайды. Да. Бала бір материалдармен жұмыс істеу үшін мына кезеңдерді қатаң қадағалауы тиіс. Яғни материалды таңдайды. Сосын жұмыс істеу орнын және материалды дайындайды. Үшіншісі, материалдармен жұмыс істеуді жүзеге асырады. Одан кейін қателерін бақылап түзетеді. Және жұмыс аяқталған соң материалды орнына апарып қояды. Бала өз-өзін күталады. Бір жағынан қарасаң, үлкен бала, үлкен кісі сияқты. Өзін пікірін айтады, өзін ойын айтады мысалы. Кейбір келіспейтін нәрселермен, мама жоқ олай, өткені сұрасаң, неге өйтіп ойлайсың десең, ол өзін түсіндіре алады. Өз ойын айта біле алады, жеткізе біле алады. Ал енді кіші балам болса, мысалы, оның жақсы көретіні, ең кіші балам, мысалы, 2 жасқа ала жаса келесе, оның ең жақсы көретіні, өзін-өзін не тамақ дайында, қасықтарды қою, қолын сабындау, ойна, сумен жұмыс жасау. Отырып жұмыс жасаса, ол жұмысты тастамай, аяғына дейін бітіргісі келеді. Егер сурет салса, мысалы, суретін бастаса, өзі қағаз алып келеді, өзі карандаштарын алып келеді. Одан кейін сурет сал болса, мысалы, аяқтаса өз жұмысын, қайтадан барып орнына қояды. Бұл педагогика баланың ұсақ моторикаларын, есту, көру, дәм сезу, иіскеу, түйсіну сияқты сезімдерін дамытуға бағытталған. Ұсақ заттармен ұқыпты жұмыс істеу баланың интеллектісі, тілі мен назарына, есте сақтау қабілетіне ерекше әсер ететіндігі дәлелденіп отыр. Сондықтан бұл жүйеде ұсақ материалдар арқылы жүзеге асатын іс-әрекет көп. Жүйенің авторы өз жүйесін жасау барысында баланың дамуының сенситивті кезеңдерін анықтап, жаңалық ашса керек. Сенситивті кезең дегеніміз баланың кез келген дүниені оңай әрі өздігінен үйреніп ала алатын жасы. Егер қандай да бір істі меңгеру жасынан өтіп кетсе, я ерте болса, балаға қиын және қызықсыз болуы мүмкін. Сенситивті кезеңнің ең негізгі 6 бөлігі бар. Тоқтала кетсек. Біріншіден, жинақылыққа үйрету кезеңі. Ол 0 мен 3 жас аралығы. Яғни 2 жастағы балаға қарағанда 4-ке толған балаға киім кешегін, ыдыс-аяғын реттеуді үйрету әсте қиын. Екіншіден, қозғалыс пен әрекетті дамыту кезеңі. 1 мен 4 жас аралығында. Бала баспалдаққа түсіп шығып, балалар алаңындағы кез келген сырғанақта әткеншекте ойнауды үйренеді. Бұл баланың координациясын дамытады және түрлі бұлшықеттер тобын нығайтады. Сенсорлық даму кезеңі. 0 жас пен 5,5 жастың аралығында. Бұл ұзақ уақытта бала мына әлемді дыбыс, иіс, сипау арқылы таниды. Осы кезде оның түстерді, өлшемдерді және пішіндерді ажырата алатын қабілет қалыптасады. Ұсақ заттарды қабылдау кезеңі 1,5 мен 5,5 жастың аралығында. Баланың ұсақ моторикаларының даму уақыты. Бұл кезде моншақтарды, бұршақтарды тізу, пазл жинау, жіпке моншақ өткізу сияқты қарапайым материалдарды қолдану ұсынылады. Сөйлеу тілінің дамуы 0 мен 6 жас аралығында. Егер бала 1 жасқа дейін сөйлемесе, бұл аса қауіпті емес. Бала тілі 6 жасқа дейін дамып, қалыптаса береді. Ата-ана яки тәрбиеші түрлі кітаптар арқылы балаға көмектесуі қажет. Әлеуметтік қабілеттердің қалыптасуы 2,5 мен 6 жас аралығында. Бұл кезде баланы амандасып қоштасуға, сыпайы болуға мәжбүрлеудің қажеті жоқ. Отличается тем, что мы идем за природой ребенка. Біз баланың табиғатына сәйкес жұмыс істейміз. Жалпы білім беру жүйесінде мысалы арнайы бағдарлама бар. Бала сол бағдарламалардағы нормативтерге сәйкес болу керек. Ал бізде бағдарламаны бала өзі жасайды. Біз соған бейімделеміз. Мысалы, бала бүгін балабақшаға келді. Ол дәл қазір қолын дамытуды қажет ететін кезеңде жүруі мүмкін. Ондай бала мына жерде тұрған ұсақ моториканы дамытуға арналған заттарды алып ойнайды. Яғни ол өз қалауына сәйкес қолын дамытады. Біреуінің тілі дамып жатқан болуы мүмкін. Ондай бала көп сөйлейді, көп сұрақ қояды. Біреуі сенсорлы даму үстінде болады. Ондай бала бәрін ұстап, қозғап, сипап көреді және түстерді сұрайды. Мына жерден өзінің дамуына қажетті заттармен жұмыстанады.
балаға не керек екен, ол өзі ғана білет. Оған ешкім жоспар жазып беруге құқылы емес. Сабақ барысында педагогтарға қойылатын талап баланың қоршаған ортаны тануына кедергі жасамау. Оған білгеніңді айта салмау. Баланың өзіне айналаны зерттеп, жинақтап, жүйелеп, саралап түсінуіне көмектесу. Педагог баланың әрекетін бақылап, оның бейінін анықтап, тәрбиеленуші таңдаған дидактикалық материалға сүйеніп, оған қарапайым немесе күрделі тапсырмаларды беріп отырады. Баланың бойымен бір деңгейде болу үшін педагогтар тізерлеп еденде отыруға да міндеттелген. Ол алдымен баланың таңдайтын дидактикалық материалына мұқият болу керек. Егер бала оны бірінші рет ұстап тұрса, тәрбиеші материалға баланың қызығушылығын тудыруы тиіс. Сол материал арқылы тапсырманы қалай орындау қажеттігінде түсіндіреді. Баланы ұрсуға және оған дауыс көтеруге мүлде болмайды. Здесь все им доступно. Они чувствуют себя самостоятельными. Бұл жерде бәрі балаларға қол жетімді. Олар өздерін еркін маңызды сезінеді. Қараңызшы, бізде бәрі балалар үшін жасалған. Ол қалаған жерінен қалаған нәрсені ала алады. Өзінің маңыздылығын білу, сезіну бала түгіл ересек біздер үшін де маңызды. Ал енді баланың өзіне ұнайтын затты алып, өзі істегісі келетін іспен айналысуы оған сенімділік ұялатады. Бұл жерде жасау жасамау деген ұғым жоқ. Мұнда не істесем екен деген таңдау бар. Яғни олар өзін керекті және маңызды сезінеді. Орталықтардағы сабақ өтетін сыныптардың ерекшелігі онда баланы шектейтін парталардың жоқтығында. Тек баланың бойына лайықталған кішкентай ғана үстелдер мен орындықтар бар. Сондай-ақ бала қалаған жеріне төсеп алатын кішігірім кілемшелер де болады. Жүйенің оқулыққа қоятын талабы өте қатал. Кітаптары өте жоғары сапада басылған және суреттері шынайы болуы тиіс. Ал табиғи материалдардан жасалған ойыншықтарда Ресейден әкелетін көрінеді. Бұл материалдар құрылым, логикалық реттілік тұрғысынан түсінікті болуы шарт. Өйткені материалдардың баланың дамуына үлес қосатын дидактикалық рөлі өте орасан. Оқу құралдары мен дамыту ойындарын ұштастыратын бұл заттар табиғи материалдардан жасалады. Жалпы материалдардың дизайны 100 жылға жуық уақыт өтсе де әлі күнге дейін өзгермеген. Олардың кейбірін жасау аса қиын. Аса бағалы ағаштар қолданылады, сондықтан да оригинал дидактикалық материалдардың бағасы да арзан емес. Ресейде екі фабрика бар. Олар бізге қажетті материалдарды жасайды. Біреуі Санкт-Петербургта, біреуі Омбы қаласында орналасқан. Бізге Омбы жақын болғасын негізінен сол жақтан тасыймыз. Ал кейбірін тіпті алыс шет мемлекеттерден алып келеміз. Мен барған жерімнен дидактикалық материалдар ала келемін. Ал енді тұрмыстық тәжірибе бұрышындағы көп заттарды өзіміз құрастырдық. Для организаторов. Осында жүйедегі балабақшаларды ұйымдастырушылар қиналады. Өйткені олар педагогтарды оқыту және балаларды дамытуға қолайлы ортаны ұйымдастырады. Ол оңай жұмыс емес. Оны үнемі толтырып, бала жалықпастай етіп жаңартып отыру керек. Қазақстандағы басты проблема педагог мәселесі. Бірақ бұл түйіннің түйткілі де тарқалып жатыр. Елімізде құрылған қауымдастық болашақ педагогтарды оқытады. Олар теориялық курсты меңгерген соң арнайы тағылымдамадан өтеді. Яғни тәжірибе жинайды. Тренерлер мамандарға барынша терең білімді беруді мақсат етеді. Бүгінгі таңда осы жүйенің көптеген оқулықтары қазақ тіліне аударылып жатыр. Во-первых, педагоги должны хотеть. Біріншіден педагогтар оқып, білімін жетілдіруге ынталы болуы тиіс. Бұл салада жүргеніме 8 жыл болды. Осы 8 жылда жақсы педагогқа мұқтаждық мәселесі әлі де күн тәртібінен түскен жоқ. Шын көңілден ұнатып жұмыс істегісі келетін мамандар аз. Бұл әдістің кей элементтері бүгінгі таңда балабақшаларға, мемлекеттік оңалту орталықтарына, жалпы білім беру процесіне еніп келеді. Кей мектепке дейінгі білім беру мекемелерінде де осы материалдармен жабдықталған арнайы сыныптар бар. Год назад мы проводили обучение для детских садов. Бір жыл бұрын біз Нұр-Сұлтан қаласындағы балабақшалардың педагогтарын оқыттық. Бұл өте қызық әрі пайдалы тәжірибе болды. Мүлде басқа жүйемен тәлім беретін адамдарға осы әдісті көрсеттік. Бұл жұмысымызда өте жақсы пікірлер айтылды. Қорыта айтсақ, бұл жүйе балаларды өз қатарластарымен бәсекелестірмей, біркелкі бағдарламаға байламай оқытады. Сондықтан да олардың сабақтары өте қызықты өтеді. Ешкімнің іші пысып, көңіл күйі бұзылмайды. Балалар өз бетінше іс-әрекет етіп, ұнатқан материалдарымен зауқы соққан жұмысты істейді. Балаларды мұнда сыйлайды, олар да өзгенің қажеттілігіне құрметпен қарайды.
Тұрмыстық жұмыстарды асқан ұқыптылықпен, ұждақатылықпен орындайды. Тіпті өздері 5-ні шайға 7-ні тәтті нандарында пісіріп қояды. Как Мария Монтессори говорила, это... Әрбір баланың ішкі қуаты болады. Баланың сол ішкі қуатына су сепсек, байқамай өшіріп алсақ, еш нәрсеге құлқы жоқ, қызығушылық жоқ, өз пікірі жоқ, біреуді өсіруіміз мүмкін. Зерттеп жүргендер, бұл жүйемен өскен балалар дәстүрлі жүйемен оқытатын мектептерге бейімделуде қиналуы мүмкін екендігінде айтып жатыр. Негізі бала тәрбиесінде мықты, толық жетілдірілген, қате кемшіліксіз жүйе жоқ. Жалпы адамның басты тәрбиешілері ол отбасы, мектепке дейінгі мекемелер, оқу тәрбие ұйымдары, еңбек ұжымы, ақпарат құралдары және баспа орындары. Олар баланың белгілі бір қасиетін ашып, эстетикалық талғамын қалыптастырады. Кей маңызды ереже қағидаларды да сіңіреді. Дегенмен, бүгінгі таңда педагогикалық әдістер мен жүйелердің алуан түрі бар. Оның қайсысы бауыр еті балаңызға тиімді, пайдалы екенін құрметті ата-ана сіз ғана шешесіз. Ең бастысы, әлем мойындаған дүниенің бәрі біздің елімізде жоқ емес. Және бізді қуантатына дәл осындай кәсіп иелері Қазақстанда тұрады.